Майнерлердің мемлекетке төлейтін салығы мардымсыз. Осылай деген Қасым Жомарт Тоқаев елде майнинг салығын өсіруді тапсырды. Сонымен бірге осы саладағы ферманың бәрін анықтап, салық пен кеден мәселесін реттеуді жүктет. Енді жауаптылар олардың техникалық шарттары мен лицензиясын тексеріп, 15 наурызға дейін есеп беру керек. Президенттің айтуынша, мемлекет заңды жұмыс істейтін майнерлерге қарсы емес, алайда оларды кірісін жасырмай, салықтан жалтармауға шақырды. Елде биылдан бастап криптовалюта өндірумен айналысатындар мемлекетке салық төлеуге міндеттелген. Олар электр қуатының әр киловатына 1 теңге төлеуі қажет.